Ассалаумағалейкум, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Көпқабатты үйдің тұрғындары жылу үшін ай сайын 30 мың теңге төлеуге мәжбүр. Коммуналдық төлемнің шарықтауына не себеп? Бүгін таңғы жетілер шамасында бейбітшілік гүлзарындағы тұрғын үй өртке оранды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Қаламызда ұлттық дәстүр мен ойындарымызды дәріптеуге арналған облыстық алтын сақа турнирі бастау алды. Шымылдығын түрген шараға 30-ға жуық топ қатысты. Қаламыздағы 4-1-дей көпқабатты үйдің халқы жылу үшін ай сайын 30 мың теңгеден төлеуге мәжбүр. Өйткені жаңа тұрғын үйді өз балансына алған қалалық коммуналдық шаруашылығы компаниясы қызмет құнын 260 теңгеге бірақ көтерген. Бұл осыдан 8 ай бұрын үкіметтен қолданысқа берілген 4-1-дей көпқабатты үйдің халқы. Сақылдаған сары аязға қарамаған көпшілік наразылықтарын айтып көшеге шықты. Өйткені қызмет көрсетуші компания жылудың бағасын шарықтатып жіберген. 100-ден артық отбасы ыстыққа жармасақ та жылудың әр шаршы метріне 260 теңгеден төлеуге мәжбүрміз деп ашынады. Январьдан бастап 500 теңге тариф рассматриваем. Бізде 3 комнатный квартирада 20 мың теңге только жылуға ғана келіп тұр. Білмін, жолдасым ғана жұмыс істейді. Мен екі бала мен үйде отырмын. Зарплатамыз квартираға төлейміз. Еще светке общий домовой келеді 11-12 мың только светке келеді. Бірінші раз төлем ақысы жарты айға 8 мың төледім. Неге отоплениеге енді келесі айда 14 мың төлейсіз деді. Халықтың биліктен көмек сұрап шулайтындай жөні бар. Өйткені Қарағанды қалалық коммуналдық шаруашылығы компаниясының бекіткелі жатқан бағасы елден ерекше болып шықты. Мәселен, Қарағанды қаласы бойынша жылудың әр шаршы метр үшін төлем 99 теңге 70 тиынды құрайды. Шахтинск шағын қаласындағы жылу бағасы 103 теңге. Ал аймағымыздағы ең қымбат деген Саран шаһарының өзінде тариф құны 150 теңгеден аспайды. Бірақ жылумен қарық қылатын компания мамандары аспандатып жіберген тарифтің бағасы су жаңа үйдің тұрғындарына қайта арзанға түскенін айтады. Өйткені үйлерді жылтуды өз мойнына алған мекеме қазандықтың жөндеу жұмыстарына қыруар қаржы жұмсапты. Сондықтан кеткен шығындарын жұрттан өндіріп алмақшы. Жылудың әр шаршы метріне 260 теңге қойылып отыр. Ол баға біздің шығынымызға сай қойылып отыр. Өйткені әлі көмірге, отынға ақша керек. Қайта біз салық үшін ақша талап етіп жатқан жоқпыз. Дегенмен Қарағанды коммуналдық шаруашылығы компаниясы жоспарлаған баға әлі бекітілмепті. Тұтынушыларды тұншықтырған тариф мәселесіндегі соңғы нүктені табиғи монополияларды реттеу агенттігінің Қарағанды облысының департаменті қояды. Егер тариф мақұлданбаса, жылу үшін 2 ай бойы қымбат төлеп келген тұрғындар қаражаты қайтарылатын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда бейбітшілік гүлзарындағы тұрғын үй өртке оранды. Тілсіз жау таңғы жетілер шамасында шыққан. Өрт сөндірушілер қызыл жалынды ауыздықтауға 3 сағат кеткенін айтады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. 10 адамды құтқарушылар дер кезінде сыртқа шығарып үлгерген. Горит 7 утра, горит 4 этаж, мансарды горят. Горит, вы видите, что горит. Тұрғындарды тік тұрғызған тілсіз жау бейбітшілік гүлзарындағы 30-ші үйден шыққан таңғы сағат жетілерде басталған өрт құтқарушылар жетемін дегенше 150 шаршы метрді шарпып үлгерген. Төтеншеліктер хабар түскеннен кейін 15 минутта жеттік деп отыр. 17 техника мен 60 қызметкер жалынның бетін тек 3 сағаттан соң ауыздықтаған. Сол арқылы 14 адамның өмірін аман алып қалдық дейді. Тушение өртті сөндіру өте қиын болды. Тұрғын үйдің дәлізінен түтіннен еш нәрсе көрінбейді. Сондықтан шатыр арқылы шықтық. Электр тоқтары да көп кедергі келтірді. Ұшу ортасында құтқарушылармен бірге жергілікті шенеуніктер де жүр. Басшылық өкілдері халықты тыныштандырып, жақын маңдағы емханаға қауіп төнбеуін қадағалауда. Заңға сәйкес әуелі өрттің себептері анықталсын. Тұрғындарға көмек содан кейін қарастырылады. Бірақ біз қолдан келгенді аямаймыз. Төрт қабатты тұрғын үйдің өртке орану себебі әзірге белгісіз. Мамандар тексеріс жұмыстарынан кейін аталмыш сұраққа жауап беретін болады. Күләзем Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімшілігіндегі инновациялық бағдарламаларды үйлестіру кеңесінің отырысында 3 жоба қарастырылды. Аймағымызда биылғы жылы индустриалды картаға енгізілген жобалардың құны 1 триллионнан астам теңге болады деп есептелген. Шара аясында 11500-дей адамға тұрақты жұмыс орны ашылуы тиіс. Инновациялық бағдарламаға шетелдік компаниялар инвестиция салады деп жоспарлануда.
Республикалық индустрияландыру картасына енгізілген екі бағдарламаның бірі Қарағанды кешенді балықтыру зауытының құрылысын жүргізу. Жобаны қарағандылықтар мен Қытайдың Синосил компаниясы қолданысқа енгізбек. Зауыт құрылысы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында салынады. 73 миллиард теңгенің жобасы іске асырылса, 1000 жұмыс орны ашылмақ. Біз бүгін қытайлық Синосил компаниясымен келісімшартқа қол қойдық. Олар 24 айдың ішінде зауыттың құрылысын бастамақ. Мұнда кремний мен алюминийдің қосындысынан сапалы құрыш жасап шығарылады. Алғашқы кезде 175 тонна өнім өндіреміз деп отырмыз. Жиын барысында екі республикалық бір жоба облыстық индустрияландыру картасына ұсынылды. Оларды шетелдік белді компаниялар қаржыландырмақ. Оның бірі Осакаров ауданындағы жоғары сапалы актес зауыты және Бұқаржау ауданында жерасты кенін өңдейтін зауыттың құрылысы. Ал үшіншісі көмір өңдейтін құрылыс кешенін тұрғызу қажет. Бұл жобалар бұрынғы кеңес одағының ішіндегі мемлекеттерде болмаған. Бізде алғаш рет іске асырылады. Кәсіпорын өнімдері қолданысқа енгізілсе, өңірдің ғана емес еліміздің экономикасына зор үлес қоспақ. Ал екінші республикалық индустрияландыру картасына ұсынылған бағдарлама көмір өңдейтін құрылыс кешені. Бұл шараны да қазақстандықтар Қытайдың Синхуа компаниясымен атқару тиіс. Аталмыш жоба Қытай-Қазақстан елдерінің президенттерінің келісімдері бойынша жалғасуда. Жаңа кәсіпорында дизель отыны мен химиялық тауарлар өндіріледі деп көзделген. Жоба құны 800 миллиард теңгені құрайды. Кәсіпорын 1000-ға тарта еңбеккерді қамтымақ. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді тұрғындар 2016 жылдың 31 желтоқсанына дейін мүлкін заңдастыра алады. Аталған жайт мүлік пен кірісті заңдастырудағы рақымшылық заңына сәйкес әрекет ететін болады. Бұл жөнінде Асылбек Дүйсебаев арнайы тағайындалған комиссия отырысы барысында жариялады. Мұнымен қоса Қарағанды облысы әкімінің міндетін атқарушы мүлікті заңдастыру бойынша құрылған комиссияның жүргізген жұмысына көңілі толмайтынын айтты. Отырыс барысында Асылбек Дүйсебаев алдымен мүлікті заңдастыруға байланысты заңға енгізілген кейбір өзгерістер мен толықтырулар жария етті. Аталмыш заңнамаға сәйкес мүлікті заңдастырушы азаматтар мен оралмандарға рақымшылық жасалады. Яғни осы уақытқа дейін қаралмай нәтижесінде қайтарылған өтініштерді тұрғындар келер жылдың 31 желтоқсанына дейін қайта беруге мүмкіндік алады. Біраз уақыт бар. Біз бұл жұмысы тиянақты іске асыруымыз керек. 2017 жылда облыс экономикасы белгілі бір деңгейде болу керек. Мүлікті қайта заңдастыру, оған қалай кірісу керек екендігін білмесеңіздер, онда ешқандай да әңгіме болу мүмкін емес. Жиын кезінде аймақтағы мүлікті заңдастырудың іске асырылуын қадағалаған Асылбек Дүйсебаев оның жүргізілу барысына көңілі толған жоқ. Селекторлық байланысқа шыққан аймақ басшыларына шенеунік заңдастыруды жеңілдету керектігін тапсырды. Қаржы және экономика басқармасының басшысы Ольга Чернявская қазіргі уақыттағы заңдастырудың жүргізілуімен таныстырды. 24-ші қарашадағы есеп бойынша облысымызда мүлікті заңдастыруға бағытталған 744 өтініш келіп түскен. Олардың 233-ін заңдастыру туралы шешім шығарылды. 457 өтініш қарастырылса, 54-і қаралу үстінде. Жиын қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев комиссия басшыларына мүлікті заңдастырудан бас тартуға байланысты сараптама жасауды бұйырды. Мұнымен қоса облыс әкімінің міндетін атқарушы заңдастыруға байланысты заңға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды барлық мемлекеттік органдарға насихаттауды тапсырды. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жол көлік оқиғалары жылдан жылға артып келеді. Ағымдағы жылы өңірімізде 770-тен астам көлік апаты орын алған. Негізінен апаттың жиілеуіне автомобиль жолдары сапасының төмендігі мен жүргізушілердің жауапсыздығы себеп болып отыр. Жол қауіпсіздігін реттеу мәселелері облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында қарастырылды. Ішкі істер басқармасы басшыларының айтуынша, жыл басынан 6 рет профилактикалық жұмыстар жүргізілген. Әкімшілік полиция аудан қалаларда да қауіпсіз жол, мас жүргізуші қылмыскер сияқты 7 бағытта қауіптің алдын алу шараларын ұйымдастырған. Алайда жол көлік апаты өткен жылмен салыстырғанда 3,5%-ға артып отыр. Салдарынан ағымдағы жылы 140 адам қаза болып, 900-ден астам адам жарақаттанған. Жол көлік оқиғасы өңірімізде жылдағыдан еселене түсуде. Ең көп көлік апаты болған Сатбаевта 38, Нұр ауданында 38, Осакаров ауданында 12-ге дейін жетіп отыр.
Халық қалауларының пікірінше, жол апатының көбеюі ой шұңқырлы қараған жолдарының сапасыздығынан да орын алып жатады. Жол жөндеушілер ережені сақтамайды. Жылдағы әдетке айналған трассадағы құрылыстың созылмалы дертке айналуы қала ішінде кептелістерді жиілетуде. Ұмытшақ мердігерлер құрылыс жүргізгенде жол белгілерін қоюды да ескермейді. Мердігер компаниялардың байқаудан өтерде жұмысты атқара алатын күш-қуаты қадағаланбай, техникалар стандартқа сәйкес келмей жататын жағдайларда кездесуде. Әуелі сала мамандары жол ережесін көпшілікке түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Содан соң барып, жауапты мекемелерден заң аясында тәртіптің орындалуын талап етіңіздер. Депутаттар Бұқар Жырау даңғылындағы Сити Молл сауда орталығының тұсына жаяу жүргіншілер белгісін орнату қажет деп ұсыныс тастады. Сонымен қатар Қарағанды жарық, жылу, су, Қазақтелеком сияқты монополистер өз жұмыстарын аяқтаған соң көлік жүретін жерлердің астан-кестеңін шығарып тастап кетеді. Ал заң бойынша қай мекеме трассаны бұзды, солар өз қаражаттарына қайта жөндеуі тиіс. Мұндай жағдай әсіресе Қарағанды Теміртау қалаларында көбірек орын алған. Ал қаламыздағы Бұқар Жырау көшесінің жол бойында әлі де ой шұңқырлар жабылмай отыр деп сынайтты халық қалаулары. Комиссия төрайымы қарастырылған мәселелер жөнінде тиісті мекемелерге ұсыныс хат жіберуді тапсырды. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отан алдындағы борыштарын өтеуге сұраныс білдірген жастардың қатары артуда. Әскери шақырылымның күзгі науқанында комиссия әр жігіттің денсаулығына жете көңіл назар аударуда. Себебі отан алдындағы борышын өтейтін әрбір азаматтың денсаулығына қойылар талапта қатаң дейді басшылық өкілдері. Өмір Боранбаевтың жасы 21-де, жас жігіт жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін әскер қатарына аттану үшін өз өтінішімен келген. Жоғары білімі бола тұра, алдымен жұмыс емес, отан алдындағы борышын өтеуді ойлаған бозбала қазір медициналық тексерістен өтуде. Армия закрепляет человека. Әскери өмір адамды шыңдайды. Менің ойымша, әрбір жас отан алдындағы борышын өтеуге міндетті. Қарағанды қаласы Қазбек би ауданы бойынша қазір әскер қатарына іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Желтоқсан айының орта шеніне дейін жалғасатын жұмыс барысында бозбалалар арасынан түрлі әскери бөлімдерге 130-дай сарбаз таңдалынып алуы тиіс. Яғни денсаулығы жақсы, физикалық төзімділігі жоғары және психикалық сынақтардан оң нәтиже көрсеткен жігіттер Қорғаныс министрлігінің тапсырысы бойынша еліміздің әр аймағында әскери қызмет атқаратын болады. Призывная комиссия на сегодняшний день работает. Бүгінгі таңда шақыру комиссиясы әкім бекіткен кесте бойынша жұмыс жасап жатыр. Бұл әрбір адамды жеке-жеке қарап дұрыс шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Бұлардың барлығы да заңнама бойынша жүзеге асырылуда. Әскерге шақырушылардың тізімін алып, азаматтың дайындығын сынайтын комиссияның құрамы 2012 жылдан бастап өзгертілген. Сарбаз іріктеуге жергілікті әкімдік өкілдері мен денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері де қатыстырылады. Денсаулығы жарамды болғанның өзінде сарбаз болам дегендер психологиялық сынақтан өтулері міндетті. Әскерге барған жігіттің маңдайын ешкім сипамайтындығын ескерсек, төзімділік деңгейі қатаң бақылаудан өтуі маңызды. Қазір негізгі шақыру әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес жүргізіледі. Әрине жылда елбасының жарлығына, үкіметтің қаулысы, одан кейін қалалық әрине әкімдіктің қаулысына сәйкес жүргізілуде. Бүгінгі күні әскер қатарына тартылған жастардың денсаулығынан бөлек білімі мен біліктілігіне де сұраныс артып отыр. Себебі әскер бұрынғыдай емес, жаңа технологиялармен жасақталған, яғни компьютерлік біліктілігі, сауаттылығы мен кәсіби шеберліктері қажет. Жай ғана қару ұстап жаттығудан бөлек логикалық интеллектуалды білімінің бар болуы заман талабына айналды дейді мамандар. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Тәттімбеттің 200 жылдығын тойлау жалғасын табуда. Мерейтой аясында қаламызда «Күй күмбезі Тәттімбет» атты деректі фильмнің тұсауы кесілді. Жаңа туынды әдебиетшілер мен атақты күйшілердің зерттеуімен тың дүниелерге толы. Күй төресі Тәттімбет ел арасында 40-қа жуық шығармасы тараған Тәттімбет қазанға болуына домбырашылық өнер ата тегінен дараған. Лирикалық композитордың барлық шығармалары философиялық түйіммен астасып жатыр. Күй күмбезі Тәттімбет атты деректі фильмнің арқауы да осы болды. Ресей империясының айырлықпен жүргізген отаршылық саясаты қалың бұқараның ашу ызасын туғызды. Тәттімбеті жаханға мәшһүр еткен оның шертпе күйлері. Музыкант аталмыш жанрдың шебері атанды. Аты әйгілі күйші, шертпе күй мектебінің негізін қалаушы. Тарихи туындыда да атақты композитордың осы еңбектері көрініс тапқан. Әбікенде бар.
созылған фильмнің режиссері Таласбек Әсемқұлұлы Қазақ фильм студиясында түсірілген. Домбырашыны зерттеушілер Тәттімбеттің бейіті мен туған жерінен үзінділер қосыпты. Деректі туындыда Тәттімбет қайраткер, ағартушы, саясаттан да хабары бар, сауатты тұлға екендігі көрінеді. Біз үшін, жалпы музыка үшін, біздің дәстүрлі өнеріміз үшін бұл түсірілген фильм жалпы тарихта қалады деп ойлаймын. Бұны енді көретіндер әлі бүгін бірінші күн ғана тұсаукесері, әрі қарай бұны енді біз теледидарға береміз, облыстық телеканалдарға береміз, халық көрсін. Небәрі 45 жыл ғұмыр кешкен ұлы композитордың бүгінде ұрпақтары Егіндібұлақ пен Семей, Алматы қалаларында тұрады. Ал шөпшегі Францияда өмір сүреді екен. Қазір Тәттімбеттің тікелей ұрпақтары атасының мұрасын зерттеуге кірісіпті. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәттімбет Қазанғапұлы ұлы домбырашы, шертпе күйдің шебері, сондай-ақ өз заманының ағартушысы, саясаткері, қоғам қайраткері. Деректі фильмнің тұсаукесерінен кейін өткен ғылыми конференцияда зерттеушілер осындай тұжырым айтты. Астана мен Алматыдан өңірдегі Тәттімбет танушылардың басын қосқан жиында 6 зерттеушінің баяндамасы оқылды. Халық күй өнерінің классигі Тәттімбет Қазанғапұлының бүгінде 40-тан аса күйі халық арасында кеңінен таралған. Нәзік әрі сыршыл композитордың әлі зерттелмеген 50-ге тарта шығармасы бар дейді зерттеушілер. Конференцияға жиналғандар ұлы күйшіні композиторлықтан басқа да қырларын танытатын баяндамаларын оқыды. Тәттімбеттің мұрасын музыкалық мектептерде, жай мектептерде, музыкалық колледждерде насихаттап, соны дәріптеп, соны соған үйретіп, насихаттап, тек қана күйлерін орындап қана емес, солардың зерттеулерін, соның өмірбаянын жаңа деректермен таныстыру керек. Соған біз өте қуаныштымыз. Ұлы күйшінің өмірін зерттеушілер оның ағартушы болғанын да айтады. Себебі Ресейдің отаршыл саясатын түсінген Тәттімбет 1850 жылы мектеп ашқан. Ол бір ғасыр халыққа қызмет етіпті. Білім ордасынан Сарыарқаның ұлы тұлғаларына дейін дәріс алған. Ал 1843 жылы Тәттімбет Қоянды жәрмеңкесін ұйымдастыруға атсалысқан. Арықтегі үлгі-өнеге тәлім-тәрбие алған ортасы барлық қазаққа батыр, мәшһүр болған мынау өзінің ерен еңбектерімен танылған Қаздауысты Қазбек, Келдібек, Бекболат, Алшынбай деген тура билер болды. Олар да Тәттімбет шыққан Қаракесектің шаншаруынан тараған. Орталық Қазақстандағы қазақтың ұлы тұлғалары шөже мәделердің өзі Тәттімбеттің өнеріне бас иген деседі. Ал Құнанбай қажы Абайға нағашың Тәттімбеттей өнерлі бол деп бата беріпті. Жиналғандар сонымен бірге тәтекеңді саясаттан да сауатты болғанын айтады. Өйткені Құнанбай болыс болған тұста оны Шығыс Түркістанға жіберіп отырған. Қиын қыстау кезінде Ресейде ол кенесарымен де жасырын кезігіп отырған деседі. Ол аса құрметтегені ерлігіне бас игендігі болар. Кенесары тұтқындалып жау қолынан қаза тапқанда азына күйін шығарыпты. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда тұңғыш президент күніне орай 3-ші облыстық алтын сақа турнирі бастау алды. Аталмыш шара ұлттық салт-дәстүрлер мен ойындарды насихаттауға және жаңғыртуға бағытталған. Облыс әкімінің кубогы үшін аймақтағы жастар ұйымдары мен жастар ресурстары орталықтары өзара асық атудан, шағын футбол мен баскетболдан сынға түсті. Дүбірлі додаға Арқа өңірінің әр аймағынан 30-ға жуық команда қатысты. Табанда асық атудан биыл 3-ші жыл жарыс өтіп отыр. Ұмытылып бара жатқан спорт түрлерін насихаттайтын турнирдің шымылдығы әнұранмен ашылды. Ұлттық чемпионат қатарына енгізілген ойынға жылдағы дәстүрге сай мектеп оқушылары да қатысуда. Нұрдәулет Төлеуханов асық ойынын шебер меңгергенін айтады. Осыдан 2-3 жыл бұрын көше балаларының ойнағанын көріп, қызығушылық танытқан балғын бүгінде асық атудан алдына жан салмайтын көрінеді. 2-3 жыл болды асық ойнап жүргеніме. Біз далада күнде ойнайтын едік. Содан мен үйреніп кеттім. Жастар арасындағы аталмыш турнирдің басты ұйымдастырушылары облыстық жастар саясаты жөніндегі басқармасы мен Жас Отан жастар қанаты. Іс-шараның басты мақсаты жастар мен жастардың ұйымдары арасында бұқаралық спорт түрлерін насихаттау және дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Қазіргі кезде ең маңызды мәселе жастардың белсенділігін арттыру болып табылады. Бүгінгі турнирімізге белсенді ірі жастар ұйымдарынан бірге қатар қазіргі кезде ашылған жастармен жұмыс жасау орталықтарда қатысып отыр. Негізінен турнир облысымыздың барлық қала аудандарының өкілдерімен қамтылып отыр.
Жарысқа 14-тен 28 жасқа дейінгі аралықтағы жастар қатыстырылады. Алтын сақа турнирі бойынша әрқайсысы 3 адамнан тұратын командалар сынға түссе, шағын футбол мен волейбол дәстүрлі түрде өтті. Бұл турнирдің өткізілу туралы ақпаратты біз 10 күн бұрын алдық. Сәйкесінше қатысу туралы шешім ортақ болды. Жалпы аталмыш турнирде жоғарғы деңгейде өнер көрсет деген ойдамыз. Жалпы турнирге облыстың барлық аудандары мен қалаларынан 30-ға жуық командалар қатысуда. Жүлделі орындар 18 жасқа дейін және 18-ден 28 жасқа дейін бөлек болады. 7-ші орынға дейін жарыс жүлдегерлеріне бағалы сыйлықтар беріледі. Ал Әділқазылар алқасы құрамы спорттың ұлттық түрлері мектебінің жаттықтырушылары болмақ. Енді бүгінгі жарыс үшінші рет облыстық дәрежеде жастар одағының ұйымдастыруымен өтейін деп отыр. Республикалық жарыстарда болатын алтын сақа сияқты турнирлер өтеді. Ол жарыста бес табанды әдісімен ойнайды, сол тәртіп бойынша жарыстар ұйымдастырылады. Бұқаралық спорт түрлерін дамыту мемлекеттің стратегиялық міндеті. Өйткені ірі ұлттық және халықаралық жарыстардағы жеңістер мен рекордтар елімізде дене шынықтыру мен спорт түрлерінің дамуына күшті серпіліс береді. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алматы ВК кабельді операторы уәдеге берік. Желтоқсан айының ортасында компания өз клиенттерінің арасында кезекті ұтыс ойынын өткізеді. Бас жүлдеге Астана мен Алматы қалаларында пәтер тігілген. Бұдан бөлек компанияның басқа да бағалы сыйлықтары бар. Алматы ВК компаниясы абоненттер алдында берген уәдесін ұмытпай, 30 ойынның қысқы кезеңінің өтетін хабарлайды. Ойынның бас жүлдесі Алматы және Астана қаласындағы екі пәтер. Сондай-ақ өзге де бағалы сыйлықтар ойнатылады. Біз жоспарымызды өзгерткен жоқ, біз Алматыбының ұсынған қызметтерін уақытылы төлеп келе жатқан адал абоненттеріміз және ойын алдында қосылатын жаңа клиенттерімізді үлкен мүмкіндік күтіп тұр. 15-ші желтоқсанда құнды сыйлықтар өз иелерін таппақ, сөйтіп біз жаңа жыл алдында осындай тосын сый дайындап қойдық. Айтулы оқиға қарсаңында жазғы түстің бас жүлде иегерлерінің бірі астаналық Елена Сержанскаяға барып қайтқан болатынбыз. Ол Toyota Camry автокөлігінің иесі атанған еді. Салтанатты марапаттаудан кейін біз көлікпен Алматыдан Астанаға қарай жол тарттық. Күні бүгінге дейін көлік қалтқысыз қызмет атқаруда. Алдағы ұтыстың ережелері өзгерген жоқ, Алматының қызметтерін мерзімді төлеп отыру жеткілікті. 15-ші желтоқсандағы ұтыста жеңімпаз абоненттік келісім шарт нөмірі бойынша анықталады. Толық ақпаратты Алматы ВК компаниясының сайтынан және жергілікті бөлімшелерінен білуге болады. Осында акциялар тек жылына бір рет емес 90 сайын өткізілсе жақсы болар еді. Компания мен оның қызметтері көңілімнен шығады. Енді пәтер ұтып алсам деген ойым бар. Алматының ұсынып отырған сандық телевидениесін бүкіл отбасы болып тамашалаймыз. Осы ұтыс ойында барлығына сәттілік тілеймін. Акция ережесі бойынша ұтыс ойыны ұйымдастырылғаннан кейін бір ай ішінде Алматы өкілдері жеңімпаздарға жағымды жаңалықты хабарлайтын болады. Қызметкерлер келісім шартта көрсетілген телефон немесе электронды пошта арқылы сізбен байланысады. Егер мәліметтеріңіз өзгерген жағдайда компанияға хабарласып, жаңа ақпараттарды енгізуді ұмытпаған жөн. Жаңа жыл қарсаңында әр адам таңғажайыпқа сенгісі келеді. Аяз атаның биыл дайындаған сыйын білмесек те, Алматының абоненттер жайлы пәтерлердің кілті мен бағалы сыйлықтарға ие болатын сенімділікпен айта аламыз. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.